2 күннен бері Қазақстанда коронавирустың таралу көрсеткіші азайып келеді. Кейінгі 24 сағатта қатерлендет 700-ден астам адамнан анықталды. Бұл үрді жалғаса берсе, келесі аптада елде карантин талаптары жеңілдетілуі мүмкін деп хабарлайды Денсаулық сақтау министрлігі. Эпидемиологиялық ахуал өзгергеннен кейін 7 күн бақыланады. Егер жағдай тұрақты болса, онда соған байланысты шешім шығарады. Республика 7 күн бойы жасыл аймақта тұрса, мемлекеттік санитарлық дәрігер карантин талаптарын жеңілдету мәселелерін қарастырады. Соған байланысты облыстық санитарлық дәрігерлер де қаулысын өзгертуі керек. Ол аймақтағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты жеңілдеуі не қатаңдауы мүмкін. Алайда, қазақстандықтардың дені санитарлық қауіпсіздік шараларын әлі де жалғастыру керек деп санайды. Енді біреулері қатерлі дерт дес беріп, қауіп сейілді деген пікірде. Ал елордалықтардың біршамасы белсенді демалысты сағынып, жолға қамданып жатыр. Если уже в зеленой зоне, ну значит. Егерде жасыл аймақта болса, онда бұл жағдайдың оңалып келетінін білдіреді. Мен бұл жаңалыққа қуанып отырмын. Әйткенімен сақтық шараларын барынша ескеру керек. Ну послабят, так послабят. Рада буду. Эпидахуал жақсарса, жеңілдейді ғой, қуаныштымын. Мен тәуелсіз суретшімін, сондықтан менің еркіме бұл жағдай еш әсер етіп жатқан жоқ. Единственное, что неприятным было, то что по воскресеньям. Жексенбі күндері қоғамдық көліктердің мүлдем қатынамайтындығы қиынға соқты. Көптеген дүкендер мен ойын-сауық орталықтары белгілі уақытқа дейін жұмыс істейді. Жұмыстан кейін баратын жер қалмады. Бәрі жабық. Кинотеатрлар қызметі тоқтатылды. Көп замай олардың қызметі жанданады деп ойлаймын. Кинотеатр были закрыты. Сейчас думаю, все откроется. Хорошо, что снижается. Открываются границы. Карантиннің жеңілдейтіні жақсы болды. Шекаралары ашылып, әлемді саяхаттауға шыға аламыз. Бұл бізге қуаныш пен бақыт сыйлары анық. Сыртқа шықпай, Қазақстанда да жақсылап демалуға болады. Здесь в Казахстане сейчас тоже очень много открыли мест, где можно попутешествовать. Қатерлі індетке шалдыққандардың саны жалғыз Қазақстанда ғана емес, әлем бойынша осымен 6-шы апта қатарынан төмендеп барады. Бұндай жағымды жаңалықтармен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бөлісті. Халықаралық ұйым басшысы Тедрос Адханом Гебрейесустың айтуынша, босаңсуға әлі ертерек. Өкінішке орай, әлемнің кейбір аймақтарында қатерлі індет әлі өршіп тұр. Індет салдарынан көз жұмғандардың қатары азаяр емес. Сондықтан бірден карантинді жеңілдетудің арты соқпақты болуы мүмкін. Коронавирустың жаңа штамдары белең алып барады. Сақтық шараларын азайтудың кесірі вакцина алмаған адамдарға түйіу мүмкін дейді Гебрейесус.